Елес. Қараңызшы ана жерде. Мен көзім көрмейді ғой. Аяғы жазылып кетсін, аяғы жазылып кетсін. Ой, әже, шаршап қалыпсыз. Ана жерге отырайықшы. Иә, барайық, сол жаққа қарай барайық. Отырайық. Отырмасам, мен шаршадым. Көзім де көрмейді, көзім көрмейді. Келдік па, келдік па? Иә, келдік, әже. Отырайық онда. Осы жерге отырайын ба? Иә. Орындық бар ма осы жерде? Иә, әже. Кел, отыр. Ол не, бала? Мен көзім көрмейді ғой, жаным, жарықтығым. Менің көзім көрмейді оны. Кән, мен ұстап көрейін. Мәссаған. А, күшті нәрсе екен. Тарелка ма бұл, не нәрсе? Әже. Ансер. Бұл деген, а, осындай нәрсе екен ғой. А, мен көзім көрмейді. Осылай ұстап көрмесем, мен көзім көрмейді ғой, балалар. Ай, балалар. Мынандай. Қандай? Ол не? Ол, әже, Кәні, мен қолыма бере ғой, балам. Мә. Бұл не? Бұл зарядчик сияқты ғой, балам. Иә, зарядканың несі? USB ғой, USB. Әже, Ал, ана жақта елес келе жатқан сияқты. Елес? Қараңызшы ана жерде. Мен көзім көрмейді ғой, балалар, қандай елес? Қой онда, қашамыз ба, не істейміз? Мен қорқып тұрмын, балалар. Әже, мен қорқамын. Мә, елестен мен де қорқамын ғой, балалар. Не Мен істейміз? отырып Қаша аламыз ба? Келе жатыр ма ол? Ол мен күтіп жүрген мүмкін періште болар. Мен күтіп жүрмін ғой бір періштені. Сол періште болар. Ол елес емес, елес емес. Сен елес емессің ба? Мына менің немерелерім сені елес деп тұр ғой. Мәссаған. Бұл айтқаны, мен елес емеспін. Мен періштемін ғой. Сізді емдеуге келдім. Шынымен ба? Иә. Мен көзім көре ма? Қалай жасайсың Иә. оны? Көзі көрсін. Көзі көрсін. Көзі көрсін. Мәссаған! Жарықтық! Мен әлемді көріп тұрмын. Менің көзім көрді. Мен де айтып үлгермедім ғой. Періште қайда? Періште, қайдасың, періште? Балам, қалайсың, балам? Тамақ жеп ала ғой, мен саған тамақ алып келдім. Қалай, көңіл күйің қалай, балам? Сен де өз аяғыңмен, сен де ойнайсың, өз аяғыңмен тұрасың, балам, уайымдама, иә? Тұрып тамағың жей ғой, иә? Мен мына жерлерді жинастырып тастайын, сен тамағың жей ғой, балам, тұра ғой. Мынау қандай елес? Ей, елес, не істеп жүрсің сен? Жоқ, мен елес емеспін. Мен періштемін. Қандай періштесің? Қайдағы періште? Аяғы жазылып кетсін. Аяғы жазылып кетсін. Аяғы жазылып кетсін. Не істеп жатсың? Балам, аяғың қысылды ма? Қане, тұрып жүріп көрші. Ба? Өз аяғың ғой, иә? Ауырып тұрған жоқ па? Алақай, сен өз аяғыңмен жүрдің ғой, балам, молодец, жарайсың. Аллаға шүкір. Періштеге рахмет айтып қой. Иә, ол періште қайда жоқ болып кетті? Қайда жоғалып кетті періште? Ей, жақсы. Енді ол періште бізге Аллах тағала жіберген шығар, кейін келсе, рахмет айтамыз. Біздікіндей, иә? Достар, Нұрмұхамедтің елесетін Ертең, әке, Ибраһим келіп, мен қолым қанап жатыр. Тетя Нурин қолым қанап жатыр деп қой. Мен тәлемелі қолы қалады. Пранк жасаймыз, ә? Пранк жасаймыз, ә? Тазаға келіп, қазір ауыстырып аламыз. Ора, көмекке, көмекке. Кімге? Кімге? Көмекке, көмекке. Әке десейші, құрсын. Әке, әке. Жүр, жүр, кейін алып береміз, жүр. Жүр, самокат алып береміз. Қазір мынаған дөңгелек қойдырып аламыз. Типа мынандай дөңгелек қойдырамыз. И сосын андай күшті самокаттар келіпті ғой. Мүбаракқа бір самокат па, велосипед болу керек. Аласың, айдашы, ал қайсысын аласың? Е, ол екі, үш адамдық ол. Мынаны ал, өзіңдікін. Е, қой деймін, Нурик, ол кішкентай балдардікі. Мынау болады Мүбаракқа, иә? Әли, мынау қанша? Мынау жарайды Мүбаракқа. Артына біреуді отырғызбаса да болады екен да. Біреу кім бар? Ешкім жоқ қой оның артында. Мынау ал, өзіңдікін ал. А, Нурик өзі айдап кетті, молодец. Ка, келеді әке, ана жақта отыр ғой. Ар жақта, ана прямой жүре бер. Ой, молодец. Жоқ, оны қой. Баспас аяғын. Жүр, үй жақтан алып беремін. Бас, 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 қатты бас. Достар, біз Мүбәракқа велосипед алдық. Мам, күте. Велосипедін ашып распаковка жасаймыз да. Или ашпай ақ қоямыз, тұра берсін ба сол. Достар, біз қайда келдік деп ойлайсыңдар? Қазір көрсетеміз. Та-дам! Біз қайда келдік, достар? Қараңдар. Мен видео түсірсем, ананы істей алмай қалады екенмін, айдай алмай қалады екенмін. Достар, міне. Нури, айдашы өзің. Рульді бұрып отыр. Достар, біз мынандай жерде қыдырып жүрміз. Ей, Нури. Нури, сенің настроение болмай тұр. Ей, ма, айдайсың ба, давай, айда. Мына баста алға жүреді. Мына бас, иә, баста. Мына бас, мына жаққа жүреді. Мынаны та бас, мынаны басып отыр, тоқтамай. Иә. Иә, давай, давай. Давай, давай, давай. Достар, Атыраудамыз. Достар, Атырау. Ары қарай, ары қарай, ары қарай, ары қарай. Нурик, давай өзің айда. Рульді ал. Нурик, рульді ал, рульді ал. Болды, мен айдап жатқан жоқпын, өздерің айдаңдар. Соғысасыңдар. Бұр, бұр, бұр. Ей, стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, артқа, артқа. Апайға апарыңдар. Бұр, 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 ары қарай, ары қарай. Нури, ұстасай рульді. Бұр, иә, солай, бұр. Все, болды, балдар ана жаққа барып отырыңдар. Болды, болды. Сәлем. Ой, бір армансыз айдадыңдар ау бүгін. Иә? Иә, мынандай тағып алдық, ана. Мектепке барып тұрмыз. А. Тағып алдық. А, мен тауып алдым, ама молодец. Біздің каналға тіркеліңдер, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Вот, және бұған туыңдар. Ертең тағы да ол жаққа келіңіздер. Достар, мына жақта мысық жүр ғой. Ештеңе? 10 теңге, 10 минут. 10 минут, 15 минут отырсақ бола ма? 10 минутта өзім шықпады апа. Мынау тоймай жүр ше, просто. 15 минут бір отырасың, мен қайтатын едім, да? Болмай ма? 8 номер екен ба? Рахмет, мынау. 10 минут қосып беріңізші онда маған. Мынау өзіңіз ұстамасаңыз бала ұстай алмайды. А, руль, сен мында отыр, мынаны ұста, сен мынау. Сенікі мынау. Мынау менікі, иә? Отырдың ба? Қосылды ма? Қосылады. Басыңыз. Бисмилля, давай, кеттік. А, Енді басыңыз. а, все, все, рахмет. Ұстамасаңыз. Иә, иә. Сәлем, достар. Кеттік. Кеттік десең болар. Айт, кеттік те. Кетті. Андай неге келетін фонтанға, фонтан жаққа келдік. Мына руль опасный екен, достар. Біз қатысып, абайлап айдап келатырмыз. Иә, Мүбәрак? Иә. Бір түрлі екенсің. Оныншы. Біздікіндей, иә? Иә, бала. Көрдіңдер ма? Оныншы. Артына отырайын ба мен? Онда мен ренжимін. Ренжимін оны. Көзін жұмып тұрамын, тез өтіп алыңдар бір. Давай. Көзін жұмып тұрамын, тез тез өтіп кетіңдер. Иә, иә. Онда ренжимін ғой мен. Иә, мама ренжіп жатыр, сіз шынымен. Ренжимін онда мен. Жоқ, мен дейді. Мен онда ренжіп қаламын сендерге. Жоқ.